Күзгі демалыс біраз балалардың көңіліне қаяу салғандай. Олай дейтініміз таңның атысы, күннің батысы, базарларда қара жұмысқа жегіліп табан термен, нәпақа тауып жүрген жас өспірімдер жетерлік. Көпшілігі қырғыз бен өзбек ағайындардың балалары. Бірі жүктеп, бірі қабар қалап, енді бірі аяқ киім сүртіп жүр. Бұл әрекетке әрине тойып секіргеннен бармайды. Бұған айлығы шайлығына жетпейтін ата-аналар риза. Жасың нешеде? 8. 8-де? Мектеп оқисың ба? Қайсың да оқисың? Бектемиров. Бектемиров атындағы мектепте оқисың ба? Қай сыныпта оқисың? Екі. Бірінші класта оқисың ба? Екінші класта оқисың? Екі. Екіде? Мамаң қайда? Жақта. Сол жақта ма? Қырғызстанда ма? Жоқ, сияқта. Осы жақта ма? Папаң шы? Сияқта. Алатау аудандық ішкі істер басқармасы қара базардағы бала еңбегін қанауға қарсы шықты. Құзырлы орган мамандары екі күннің ішінде жұмысқа тартылған 35 баланы анықтаған. Олардың ішінде қара домалақтардың жоқтығы қуантады. Жақын шетелдерден келген Қырғызстан, Өзбекстан, Таджикстан шетелдерінен келген жасөспірімдер ата-анасының қадағалауынсыз келіп жұмыс жасап жатқан балалар анықталды. Сол балалардың біз жеке басын анықтап, ата-аналарының аты-жөндерін анықтап, болмаса егер ата-аналарының қадағалауынсыз жүрген балалар болады, жасөспірімдер болатын болса, оларды Алматы қаласында орналасқан жасөспірімдерді оңалту орталығына жеткіземіз. Қаладағы кәмілетке толмаған жас өспірімдерді оңалту орталығына жіберілген балалар жақындары келіп өздерімен бірге алып кеткенге дейін күнелтеді. Полицейлердің айтуынша, жалпы бұл орталыққа күніне 30-дан астам шетелдік бала келіп түседі екен. Құзырлы орган мамандары тексеру науқанын күзгі демалыс біткенше жүргізуді жоспарлап отыр. Айжан Шамшидин, Әл-Фараби Гусенцов, Алматы телеарнасы.